Оқушылар төбелесіп, кеудесіне сұғылған белгісіз заттан біреуі ажал құшты. Жауапты органдар шұғыл комиссия отырысын өткізбек. Көктем жақындаған сайын қауіп күшейіп келеді. Еліміздегі бірнеше өңірді су басуы мүмкін. Салықшылар борышкерлермен күрестің жаңа жолын қолға алды. Қандай? Алдағы жарты сағатта білесіздер. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар. Студияда Қайырбек Жайлыбекұлы. Ақтөбе облысының Шалқар ауданында екі оқушы төбелесіп, біреуі қайтыс болды. Бұл өткен аптадан бері тіркелген төртінші жағдай. Жасөспірімдер арасында белең алған әлімжеттік құқық қорғаушылардың өздерін алаңдатып отыр. Есерсоқ балаларды жөнге салудың бір жолы жазаны күшейту. Арай Сүгірбай тарқатсын. 15 жастағы Мирасбек Дәулеттер осыдан 2 күн бұрын мұз айдынында болған төбелесте мерт болды. Сырғана қаталасқан қатарласы оның кеуде тұсына өткір зат сұғып алған. Қансырап жатқан баланы аурухана кіреберісіне белгісіз біреулер әкеп тастаған. Оны кездейсоқ өтіп бара жатқандар көріп, ішке кіргізіпті. Жасөспірім бала сенбі күні кешкісін жеткізілген. Қасында белгісіз адамдармен, қасында кім болғанын нақты айта алмаймын. Келгеннен кейін шамалы уақыттан кейін қайтыс болды. Өте ауыр жағдайда жеткізілген, енді қан көп кетіп қалған ауруханаға дейінгі уақытта. Бұл оқиғадан кейін 10-шы сыныпта оқитын 4 оқушы ұсталған. Оның үшеуі куәгер ретінде жауап беріп, біреуі қылмыс жасады деп айыпталып отыр. Күдікті ретінде ұсталған 17 жасар оқушы өз кінәсін мойындады. Қазіргі таңда тергеу амалдары жүргізілуде. Осы қылмысқа қатысы бар деген күдікпен 2002 жылғы Шалқар қаласының тұрғыны ұсталды. Осы дерек бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99-шы бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Күдікті абақтыға қамалды. Айта кету керек, соңғы бір аптада әлімжеттік көрсетіп, аяусыз ұрып соғып, топпен төбелесу сынды жағдайлар жиілеп кетті. Мұндай фактілер Түркістан, Қызылорда, Қарағанды және Ақтөбе облыстарында тіркелген. Алдын алу үшін құқық қорғау органдарының өзі жазаны күшейтіп, 14 жасқа толмаған балаларды жауапқа тартуды қарастыратын заңнама енгізу қажет дейді. Ол тәрбиеде жатыр ғой. Ол оқушылар ғой. Ал мектепте төбелес көріп өскен Айболдың айтуынша әлімжеттікпен топ болып жүру бұрыннан бар. Тек жанжалдың соңы қазіргіде қатыгездікпен емес достасумен аяқталатын дейді. Бір-біріне аяушылық сезім жоқ қазір балаларды қарап тұрсаңыздар. Енді оның бәрін бір себебін енді мен өзім ойлаймын. Жас балалардың қазіргі ойын компьютерный клубтарға барады мысалы. Содан атыс ойындарын ойнайды, может, содан шығар. Осын себеп, үйдегі біздің атанамыздың тәрбиесі, может, дұрыс емес шығар. Қазақстандық киноларды жақсы түсірілді. Сатаевтың бірнеше кино шықты. Соның бәрін негізі жастарға кері әсерін береді. Қылмыс әлемінің образдарын біз өзіміз жұлдыз ретінде жоғарыға шығардық. Соларды біз батыр ретінде көрдік, балалардың бәрі оларды өздеріне бір үлкен аға ретінде соларға қызығушылық өте күшті болды. Соның әсерінен кез келген ауылдарда, аймақтарда соған ұқсағысы келетін жастар, топтар, атамандар пайда болды. Төбелесте көз жұмған шалқарлық оқушының денесі бүгін жер қойнына тапсырылыпты. Ұстаздардың айтуынша Мирасбек оқуда озат, спорттық сайыстарда жеңімпаз атанып жүрген. Баланың шалалығынан, болмаса ата-ананың салғырттығынан бәлкім болашақ спортшы дүниеден озған болар. Арай Сүгірбай, Бағлан Бегайдаров, Виктор Джигерс, Атамекен бизнес арнасы. Елімізде жасөспірімдер арасындағы бұзақылықтың белең алып кетуінен ішкі істер министрлігі шұғыл комиссия отырысын өткізбек. Жиынды жедел шақырту ұсынысы білім және ғылым министрлігінен келіп түскен. Мамандар кәмелеттік жасқа толмағандардың мұндай әрекеттері үшін қылмыстық кодекс бойынша жауапқа тартылатынын ескертуде. Ата-аналар мен білім беру мекемелерінің қызметкерлері балалардың тәртібіне аса мән беруі тиіс делінген хабарламада. Еске сала кетсем, әлеуметтік желілерде Түркістан, Қызылорда, Қарағанды, Ақтөбе облыстарында жасөспірімдердің өздері шамалас балаларға әлімжеттік көрсетіп, ұрып соққан бейне жазбасы таралған болатын. Ата-аналарды, оқу орындарының ұстаздарын, жасөспірімдер арасындағы қылмыстың алдын алу мақсатында қылмыстық жауапкершілік жасына жеткендері, ойланбай жасаған әрекеттерінің салдары туралы хабардар етуге шақырамыз. Мектеп жасында жасаған тек бір ғана теріс қылық жазаға келіп соғатынын және жасөспірімнің өміріне қара дақ түсіретінін ескерткіміз келеді.
Шетелде Қазақстан азаматтарының қылмыстық жолмен табылған 100 миллион доллардан астам қаражаты бұғатталды. Бұл жайлы еліміздің бас прокуроры Қайрат Қожамжаров «Казахстанская правда» газетіне берген сұхбатында мәлімдеген. Мұнымен қоса 2018 жылы өзгелде қылмыс жасаған 70 адам Қазақстанға экстрадицияланды. Жалпы алғанда прокурорлар алыс жақын шет мемлекеттерімен 63 екіжақты келісім шарт жасасқан. Оның аясында Қазақстанда өзге елдің құқық қорғаушылары сұратқан 123 қылмыскерді еліне аттандырған. Жалпы елімізде былтыр қылмыс үшін тұтқындалғандар саны 4 есеге азайып, 9 мыңға тұрақтапты. Бас бостандығынан айырылғандар саны да 40 мыңнан 7 мыңға дейін кеміген. Санавиация, ауыл шаруашылығы және туризм салаларында тіркелмеген 200 ұшақ бар анықталды. Ал соңғы 10 жылда әртүрлі мақсаттағы 256 ұшақ пен тікұшақ ресми түрде тізімнен шығарылған. Оған қоса ұшу сертификатының мерзімі біткен 300 ұшақ анықталған. Бас прокуратура осыған байланысты 3 компанияның 17 ұшағын жарамсыз деп таныды. Сондай-ақ тексерулер барысында іріктеуден өтпеген ұшқыштар әуе кемелерін еркін тізгіндеп келген. Тіпті еліміздегі әуе парктеріндегі ұшқыштардың 90% шетелге шуға жарамсыз. Одан бөлек еліміздегі радио толқындардың 59-ы ескірген деді бас прокуратура. Ал биылғы жылы тіркелген 903 азаматтық әуе кемесінің 352-сі іске алғысыз. Әйтсе де аталған жайттарды Қазақстан шағын авиация қауымдастығы растамай отыр. Бұл ақпарат шындыққа мүлдем жанаспайды. Біз қазір осы жайтқа байланысты бас прокуратураға арнайы хат дайындап жатырмыз. Мен мұндай ақпаратты мүлдем жоққа шығарамын. Бұл сұрақтың көтерілгені рас. Алайда анық қанығын біз прокуратураға дайындаған ресми хат арқылы білесіздер. Тікелей эфирде басты жаңалықтар, алда көретіндеріңіз. Енді банктер ипотека бойынша сыйақы ала алмайды. Мемлекет қажеттілігі үшін алынатын жер учаскелерін нарықтық бағамен есептеуге міндеттейтін тиісті заңға қол қойылды. Жарылған дамбадан ажал құшқандар саны 60-тан асты. Берсең қолыңнан, бермесең жолыңнан. Қаржы министрлігі тонналап тасымалдайтын тауарлардың кедендік құнын төмендететін пысықайлармен күресті күшейтеді. Әккі тасымалдаушылар тіпті әкелетін заттардың қате кодтарын белгілеуді де шығарған. Сөйтіп тасымалданатын дүниелердің мәліметтері құжаттағы деректермен сәйкес келмейді екен. Соның салдарынан Қазақстанның бюджеті 200 миллиард теңгеден қағылып отыр. Осыған орай ведомство көрші мемлекеттен импорттаушының электронды декларациясының көшірмесін сұратпақ. Сөйтсе 2017 жылы қазынаға түсуі тиіс 7 миллиард доллардың 1 миллиарды қорғастан келетін тауарлардың декларацияға жатқызылмауынан жетіспей жатыр. 2,3 миллиардтың тапшылығы әдістемелік алшақтыққа байланысты болып отыр. Яғни еліміз арқылы өзге мемлекетке жол тартатын Қытайдағы экспорттың барлығы Қазақстанға деп көрсетіледі екен. Бұдан бөлек арам-пиғылды қатысушылардың құйтырқы әрекеттерінің кесірінен 2,6 миллиард доллар жетер жеріне жетпей қалуда. Осылайша Қытаймен арадағы кедендік бақылауды күшейтуге ниеттенген министрлік қазынаға 200 миллиард теңге көлемінде қосымша түсім түсеріне сенімді. Посттаможный контрольді күшейтеміз, оның үстіне қазір кедендік бақылауды мынау транспорттық логистикалық орталықта күшейту мәселелері қазір қарастырылуда. Оның үстіне кедендік комитеттің шеңберінде біз арнайы ситуационный центрді жасағалы отырмыз. Барлық осы шаралар нәтижесінде жылдың аяғына дейін қосымша 200 миллиард теңгеге дейін қосымша түсімдерді қамтамасыз ету керек. Сіз мемлекетке қарыздарсыз. Егер таяу күндері телефоныңызға осындай хабарлама келсе, онда дайындала беріңіз. Өйткені енді салықтық берешегі бар азаматтар үздіксіз СМС ескертулердің астында қалмақ. Қаржы министрі Әлихан Смайылов хабарламаны елемеу мүмкін емес екенін айтады. Себебі үкімет борышкерлердің бірыңғай базасын құрып, қара тізім әзірлеп жатыр. Жалпы елде бюджетке қарыздар азаматтардың саны 1,5 миллионнан асыпты. Тақырыпты тілшіміз Құралай Пионер тарқатады. Салықтан жалтарамын деп СМС-ке көміліп қалмаңыз. Бүгін мәжілісте өткен үкімет сағатында қаржы министрі Әлихан Смайлов борышкерлерге қарата осында ескерту жасады. Қарыз туралы хабарламаны қазір Қарағанды мен солтүстік Қазақстан облысының тұрғындары бастап алып жатыр. Қазір әрбір салық төлеуші ЕГОВ порталына кіріп өзінің салық борышын көруі мүмкін.
немесе жеке кабинетіне кіріп, өзін салық борышын көру мүмкін. Биыл жылдың аяғына дейін біз СМС арқылы әрбір салық төлеушіге оның салық борышын туралы ақпаратты жіберуді мүмкіндік жасаймыз. Әрине, СМС ескертуден ешкімде сескене қоймас, бірақ хабарлама басыңызға үлкен бәле әкелу мүмкін. Өйткен осы сәттен бастап, сіз салық комитетінің қырағы қадағалауында тұрмақсыз. Ал одан кейін бірыңғай борышкерлер базасына ілігіп, қара тізімнен бірақ шығасыз. Қаржы министрлігі мұның бәрін декларация науқанына, яғни 2020 жылға дейін реттеп бітпек. 2025 жылы салық пен кеден қызметі толық цифровизациялаудан өтуі қажет. Салықтардың жиналуын 2018 жылғы 16,9%-тен 25 жылы жалпы ішкі өнімге 25%-ке дейін арттыруды мақсат етіп отырмыз. Абсолюттік мәнде бұл 25 жылға дейін 5,5 триллион теңге бюджетке қосымша түсім береді. Дегенмен 2025 жылға дейін құрылымның сандық жүйеге көшіп бітеріне депутаттардың күмәні басым. Мәселен, Зағипа Балиева ақпараттық базаларды басқаруда бірізділіктің жоғын айтады. Правительство допускает одну очень серьезную ошибку. Меніңше үкімет бір үлкен қателік жіберіп отыр. Бұл жерде сандық жүйені бақылайтын бірыңғай орган жоқ. Әрине, министрліктер бар, бірақ олар бір-бірден міндеттеме алған. Ол дұрыс емес. Барлық жұмысты бір орган жүргізу керек. Сондай-ақ интеграцияның нақты мерзімі белгіленуі қажет. Әйтпесе, бізде ақпараттар базасы көп, бірақ олар бір жүйеге кіргізілмеген. Үкімет сағатында ақпараттар базасының сапасы да сөз болды, бірақ министр қателікті түзеп жатқанын айтып, ақталы бәлік. Барлық мемлекеттік органдардың деректер базаларын тексерген кезде 5 миллионға жуық қателіктер анықталды. Олар былтырғы жылдың негізінде көбісі 94% анықталып, алынып тасталды, шешілді. Енді бір 300 мыңдай қателіктер тағы да бар. Оны біз жылдың аяғына дейін түзетулерді енгіземіз. 2019 жылдың 1 қаңтарындағы көрсеткіш бойынша елде жалпы борышкерлер саны 1,5 миллион адамға жуықтаған. Оның 52,7 мыңы заңды тұлғалар болса, 1 миллион 380 мыңы жеке азаматтар. Ал салық төлеуден жалтарып жүрген нотариустар мен адвокаттар 96 мыңнан асқан. Борышкерлер есебінен бюджетке түспей тұрған қаржы 389,9 миллиард теңге. Құралай Пионер, Виктор Джигирс, Атамекен Бизнес арнасы. Қазақстандық банктерге ипотекалық заемдардан комиссия ұстауға тыйым салынды. Дәлірек айтқанда, енді қаржы институттары мерзімі 180 күннен асып кеткен ипотекалық қарыздардан өсім ақы талап ете алмайды. Бұл туралы Әділет министрлігінің баспасөз қызметі мәлімдеді. Ведомствоның ақпаратына сенсек, бұрынғы заңнамада мұндай жеңілдік қарастырылмаған еді. Ал өзгерістер борышкерлердің қарызының өсіп кетпеуі үшін және банктердің тарапынан қысым болмауы үшін жасалып отыр. Еске салсақ, еліміздің банк туралы заңында 21 қаңтарда өзгерістер енгізілген болатын. Заң 2 ақпаннан бастап күшіне енеді. Премьер-министрінің орынбасары әрі қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрі Асқар Жұмағалиев бүгін мекенжай анықтамасынан бір жолата бас тартуды ұсынды. Мұны ол өзінің Facebook әлеуметтік желісіндегі парақшасында жариялады. Вице-премьердің сөзінше, бұл анықтаманы құзырлы органдар мен түрлі мекемелер орынсыз талап етеді екен. Мәселен, кез келген мекеме бірыңғай деректер базасына кіруге мүмкіндігі болса, азаматтардың уақытын алып қажетсіз анықтамаларды талап етпеуі керек. Тіпті бұл анықтаманы ресми құжаттар тізімінен де алып тастау туралы да мәселе қарастырылуда, деді ол. Біз өткен жылы мемлекеттік органдардың деректер базасына кіруге мүмкіндігі болса, түрлі анықтамаларды талап етпеуін міндеттегенбіз. Мұндай құжаттар тізімінде мекенжай туралы анықтама да бар. Мәселен, банктер бұл анықтаманы тұтынушылардың келісімімен ЕГОВ порталынан да көре алады. Сондықтан мұндай бюрократияның не қажеті бар? Үйін қызғыштай қорғап, сот орындаушыларымен ашық айқасқа түскен талай қазақстандықтардың жанайқайы естілді. Нұрсұлтан Назарбаев мемлекет қажеттілігі үшін алынатын жер учаскелерін нарықтық бағамен есептеуге міндеттейтін тиісті заңға қол қойды. Бұған дейін жер аумақтары азаматтық құқықтық келісімге сай немесе сот шешімімен бағаланып келген еді. Ал ол баға нарықтағы жер учаскесінің құнынан әлдеқайда аз болатын. Соның салдарынан әкімдіктер мен тұрғындар арасында тартыстар көбейген еді. Айтқандай, өз учаскесінің орнына азаматтарға басқасы берілетін болса, шығындарды енді әкімдік өтейтін болады. Тәуелсіз бағалаушылар анықтайтын болады. Олар лицензия алатын заңды тұлғалар. Оларды конкурс ретінде
акиматтар жалдап, осы істерге қосатын болады. Сонымен қатар, сіз жер иесі ретінде, егер ондай бағаламен келіспейтін болсаңыз, өз бетіңізше баламалы альтернативті бағалаушыны өз қаржатыңызға алып, және баламалы бағаны көруіңізге болады. Әрине, аяғында шешімді акимат қабылдайды. Жалғастырамыз. Шымкенттік кәсіпкерлер жер телімдерінің талан-таражға түсіп жатқаны наразы. Айтуларынша, соңғы уақытта қаладағы темір жолдарының бойындағы жерлерге екі заңды тұлғамен меншікті иелену жөнінде талап қойылуда. Яғни, жылжымайтын мүлікке меншік иесі құқығын анықтау сотта қаралып жатса да, Қазақстан темір жолы Шымкент қаласындағы филиалы кейбір заңды жасалған шарттарды қабылдағысы жоқ. Сондай-ақ, кәсіпкерлер қалалық жер қатынастары бөлімі өткізген аукционнан сатып алған жер телімдері бірнеше азаматқа тиесілі болып шыққанын айтады. Қазір осындай даулар жиелеп кетті деп отыр. Ал жылжымалы мүлікті иелену құқықтарын мемлекеттік тіркеу кезіндегі өрескел заңбұзушылықтар азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясы мен жергілікті атқарушы органдардың арасындағы өзара келіспеушілік әрекеттерінен туындаған деп санайды. Алайда бұл сұрақтарға жауапты қалалық жер қатынастары басқармасының мамандары мәселені талқылауға келмей қойған. Жер қатынастары мамандарының бүгін келмеуіне қатысты тәртіптік кеңеске ұсыныс жолдау қажет. Содан кейін азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорация филиалына учаскені бөлу жөнінде шаралар қабылдау ұсынылсын. Бірақ жолданған құжаттарды тексеру керек. Неге басқаларға басымдық беріліп, ал кәсіпкерлердің жер телімдері алынатынын анықтау қажет. Үлесті құрылыстың проблемалық нысандарын аяқтау үшін бюджеттен 40 миллиард теңге бөлінеді. Бұл қаржы төлем қабілеті расталған жағдайда қайтарымды негізде белгілі бір мерзімге берілмек. Қаражатты қайтару бос алаңдары мен активтерді сату есебінен жүзеге аспақ. Мұны индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі хабарлады. Ведомствоның мәліметінше бүгінгі таңда елімізде үлесті құрылыстың 58 проблемалы нысаны бар. Олардың 51-і Астанада болса, Ақмола және солтүстік Қазақстан облыстарында 2 үйден, ал Алматы, Жамбыл және Маңғыстау облыстарында бір үйден. Еліміздің оңтүстігінен солтүстігіне қоныс аударған отбасыларға 1 миллиард теңге беріледі. Бұл туралы Еңбек және Халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Аталған қаражат көшуге жұмсалған шығынды өтеуге, тұрғын үйді жалға алу және коммуналдық қызметтерді төлеуге бағытталмақ. Ведомствоның дерегінше, биыл ел азаматтарының қоныс аударуына 7771 квота белгіленген. Ал былтыр еліміздің оңтүстігінен 4870 адам көшіп барған. Оның басым бөлігі Павлодар, солтүстік Қазақстан және шығыс Қазақстан мен Қостанайға тұрақтаған. Жұмыс және үй-жаймен қамтамасыз етуге 1,4 миллиард теңге бөлінген. Жауапты министрлік жыл соңына дейін 9000-ға жуық адам солтүстік өңірлерге қоныс аударады деп отыр. Айта кетейін, биыл оралмандарға 2103 квота беріліп, оларға 597 миллион теңге жұмсалмақ. Отандық сусындар бірқатар дамыған және дамушы елдерге экспортталмақ. Қазақстандық өнімнің дәмін тұңғыш рет татып көретін елдер қатарында Ұлыбритания, Жапония, Түркия, Ауғанстан мен Беларусь мемлекеттері бар. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрінің орынбасары Арыстан Қабыкенов айтты. Оның мәліметінше еліміздің жалпы экспорттық әлеуеті 54 миллиард доллардан асып 26%-ға өскен. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы өткен жылы 1400-ден астам отандық тауар өндірушілерді, соның ішінде 68 экспорттаушы кәсіпорында сертификаттаған дейді маман. Биылғы жылдың мақсаты аталған көрсеткіштерді ұлғайту болмақ. 2019 жылы планируется. Биыл отандық экспорттың жағдайы жақсара түседі деп күтудеміз. Мәселен, Әзірбайжан, Мысыр, Өзбекстанға аммиак, Ресейге натрий цианиді, Қырғызстан мен Тәжікстанға аммоний сульфаты сияқты химиялық заттар тасымалдамақпыз. Сондай-ақ, бірқатар елдерге құрылыс материалдары, сусындар мен шойын бұйымдар экспорттау көзделуде. Айта кеткен жөн, шикізаттық емес экспортты қолдауға 2019-2021 жылдарға 500 миллиард теңге қарастырылғаны айтылған болатын. Соның 180 миллиард теңгесі биылғы жыл басында бөлінген. Негізгі мақсатымен қатар бұл қаржы сауда-экономикалық шараларға да жұмсалмақ. Оның ішінде шетелдердегі қазақстандық өнімдердің көрмесі мен сыртқы нарықты бақылау мәселесі бар. Қазақстандық бизнесвумендердің 35%-ы микробизнеспен айналысады. Ол қызметкерлер саны 10 адамнан, жылдық табысы 40 миллионнан аспайтын кәсіп иелері. Дәл осы сегмент үшін Еуропалық қайта құру және даму банкі мен ұлттық экономика министрлігі бірлесіп арнайы жоба ашып отыр. Оның аясында елдің 14 өңіріндегі 350 кәсіпкер әйел 4 түрлі тренингтен өтіп, коучтардың жетекшілігімен бизнесін жетілдіре алады. Жобаның құны 200 мың евро.
Они не получают достаточной поддержки. Микробизнестегі кәсіпкер әйелдерге қолдау өте қажет. Себебі олардың несие алу үшін көбінесе кепілдемелер жоқ, бағдарламаларға қатыса алмайды. Ал біздің тренингтен кейін бизнес-коучтар олардың кәсібін жетілдіруге көмектесіп, жетелеп жүреді. Яғни істері жаңа деңгейге көтерілгенше қастарында болады. Алматы облысындағы 134 елді мекенде өзендердегі су деңгейінің көтерілуіне байланысты тасқын болуы мүмкін. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қазіргі таңда рейд жүргізіп, табиғи апат кезінде қандай әрекет жасау керектігі жайлы кеңес беруде. Қатер төнген сәтте халыққа дер кезінде хабар жеткізетін қажетті техникалар, сондай-ақ телеарналар мен радиостанцияларды ұстайтын цифрлық жүйе дайын. Төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары Серікхан Тұраровтың айтуынша, өңірде тасқынның алдын алу шаралары басталды. Осы мақсат 560 миллион теңге бөлінген. Қаражатқа Талғар мен Қаскелең өзендерінің жағалауына бөгет орнату жоспарланған. Ал су тасқынының жағдайын бақылау үшін 96 гидробекет орнатылған. Күннің күрт жылуына байланысты, немесе өзен арнасына судың көбеюіне байланысты, немесе және қауіпті жағдай дейміз, қар, көшкін, сел қаупі бар кезде біз оларға ескертпе хабарлама береміз. Апта сайын жер беті шолу жұмыстары су бақылаушыларымен жүргізіледі. Ұйғыр ауданы бойынша Сорбұлақ жаңағы су қоймасына келетін болсақ, қазселден қорғау мемлекеттік мекемесінің мамандарымен жер беті шолу жұмыстары жүргізіліп, Бразилияда жарылған дамбадан ажалы келгендер саны 60-тан асып кетті. Ал іс-түссіз жоғалғандар 300-ге жуық. Құтқарушылар лайдың астынан 200 адамды аман алып шыққан. Мамандар тозығы жеткен басқа да бөгеттер жақын күндері жарылуы мүмкін екенін айтады. Елдің шығысында болған төтенше жағдай туралы келесі бейне материалда. Үш күн бұрын жергілікті Таукен өндіру нысанына тиесілі дамба жарылып, елдің шығыс аймағы лайдың астында қалды. Тозығы жеткен бөгет құрылысы 43 жыл бұрын салынған, содан бері жөндеу көрмеген нысанның сыйымдылығы 12 миллион текше метр. Су деңгейі көтерілгенде шыдас бермеген дамбаның кесірінен 1000-нан аса халық зардап шекті. Құтқарушылар сол уақытта апат болған жерден өтіп бара жатқан автобусты лайдан аршып алды. Оның ішіндегі 30-ға жуық жолаушы көз жұмған. Қаншама әріптесім жақындарымнан айырылдым. Далаға шыққанда жауын жауып жатқандай дыбыс естідім. Мән берген жоқпын. Үйге кіргенде екпінді дауыл соққандай болды. Ағаштар құлап, тұрған жерімізді алай көшкін басып кетті. Қоршаған ортаны зерттеу саласының маманы емеспін, бірақ бөгеттердің жарамдылығын уақытылы тексермегендіктен осындай апат болғаны анық. Егер күні бұрын оның ескергені хабарланса, осынша шығынға батпас едік. Лай көшкіні жүрген жерде автотұрақ, асхана және көмір компаниясының мекемесімен бірнеше тұрғын үй болған. Барлығы да жарамсыз болып қалды. Жергілікті сот осы нысанға иелік ететін компания шотындағы 1,5 миллиард долларды бұғаттап тастады. Бұл қаржы елді мекенді қалыпқа келтіру үшін жұмсалады. Халық шамасы жеткенше көмектесіп, азық түлік, ас су, киім кешек жеткізіп жатыр. Елдің мәселеге бей жай қарамай қол ұшын созғанына ризамыз. Провинцияны қалыпқа келтіруге кемі бір ай керек. Бұл Бразилияда жарылған алғашқы дамба емес. Дәл осындай жағдай 5 жыл бұрын болған. Ол кезде улы лай ағыны тұтас бір елді мекенді шайып кеткен еді. Мамандар дәл осындай тозығы жеткен біраз бөгет бар екенін айтады. Сондықтан аймақта төтенше жағдай жарияланып, халық қауіпсіз жерге көшірілмек. Әлия Текенова, Атамекен, Бизнес арнасы. Елімізде үй жануарларының қатысуымен болған жол көлік оқиғалары жылдан жылға көбейіп барады. Тек былтырдың өзінде мал қағу деректері бойынша 137 оқиға тіркеліп, салдарынан 39 адам қаза тапқан. Ауыр жарақат алғаны 200-ге жуықтайды. Жалпы мұндай жағдайлардың көптеп тіркелуіне не себеп, және төрт түлік иесі жауапкершілікке тартыла ма? Әріптесім Гүлжайна Өмірбек жауап іздеп көрді. Оралдық Геннадий Франк болса, дәл осылай бір үйір жылқыға соғылған. Оқиға Орал-Атырау тас жолының 147 шақырымындағы Мерген ауылының қасында тіркелген. Абырой болғанда көліктегі екі жолаушы аман қалған. Бірақ қатты соқыдан темір тұлпарына айтарлықтай зақым келген. Шығын көлемі 3,5 миллион теңге. Ветеринарлық заңда көрсетілген 4 айға дейін таңба қойылу керек, ал менің жағдайымда жауаптыны таппай әлекпіз. Не ветеринарлық қызметкерлер, не полициядағылар, жылқылардың иесі өзіне жауапкершілік алмай отыр. Көлік апаты болған жол республикалық деңгейдегі трасса болғандықтан барлық шаралар қолдану керек деп ойлаймын. Біздің аталмыш аймақта мұндай жағдай көп тіркелуде. Міндетті түрде адам шығыны болу керек пе?
Болган жайтты айтып, талай табалдырықты тоздырғанымен мәселе әлігінге шешілмепті. Тіпті жол көлік апаты ретінде де тіркелмегендіктен темір тұлпарын сақтандырған компаниядан да көктен ала алмаған. Ал заң бойынша мұндай жағдайда алдымен малдың иесі жауапкершілікке тартылуы тиіс еді. Өйткені ол жылқыларын қараусыз қалдырған. Малдардың жолдағы жүрісі, жол жүрісі қағидаларының 24-ші бөлімімен реттеледі. Яғни малайдау кезінде жол жүрісі қағидаларының тармақтары бұзылып, жол көлік оқиғалары орын алатын болса, онда малдың егелеріне әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 615-ші бабының 2-ші тармағы бойынша әкімшілік хаттама толтырылады. Яғни 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Мал қағу дерегі әсіресе түнде жиі орын алады. Себебі жүргізушілер жолға шыққан төрт түлікті көбінесе байқамай қалады. Сондықтан мамандар қауіпсіздік үшін үй жануарларының мойнына жарық шағыстырғыш лента немесе құлағына мынадай сырға салуға кеңес береді. Ол жол апатының азаюына сеп болмақ. Мына белгілерді, мына жарқырауық белгілерді қолдан келгенше мына жылқыға көп салу керек. Жылқы малы егер бір жылқы өтіп кетсе, қалған жылқының бәрі соныңызден шабатты. Оразхан Ахметовтың айтуынша, арнайы белгі жол апатының алдын алуға сеп болғанымен, оның санын айтарлықтай азайтады деу екі талай. Статистикаға сүйенсек, елімізде соңғы 28 жылда тіркелген жол апаттарынан 82 мың адам қаза тапса, жарты миллиондай адам зардап шеккен. Олардың ішінде жануардың қатысуымен болғандар да аз емес. Ең қиыны, бұл көрсеткіш ел аумағында түзу жолдар мен жылдамдығы күшті көліктердің саны артқан сайын өсіп барады. Гүлжайна Өмірбек, Атамекен, Бизнес арнасы. Хабарымыздың соңында әдеттегідей спорт жаңалықтары, оны сіздерге әріптесін Самат Қанағатов таныстырады.